Асхат, әрине. Асхат, не болып қалды? Барлығы дұрыс па? Үміткеріңіз келді әйтпесе, екі ойыңыздың барлығы сол үміткеріңіз деме? Жоқ, негізі бәрі жақсы. Тыңдап отырым, қосылып отырым бағана бір қатты бәрі микрофонға таласып кеткен кезде микрофон жетпей қалды. Сондай бір моменттерге өзі тұсқалып отырмын да. Сіз енді бізде тым мәдениетсіз ғой. А, микрофон жетпесе жарайды, керек емес деген сияқты отыра бересіз. Жаңағы мәселе жайлы енді өтіп кетсе де айта кетейін. Онда сол мәселені ортаға өзіңіздің бір жеке микрофоныңыз бар кезде ортаға шығып айтыңызшы. Хорошо. Рахмет. Асхат микрофонды алып бар жатса, Айгүлек ұстап алып, жоқ-жоқ қайтар деп Санжарға беріп жатыр. Сондағы бір қарасаңыздаршы, құрметпен сыйды. Байқап қойдық, байқап қойдық. Ал Асхат, сізге кәдімгідей барлығымызды аң-таң етіп, жаннат үміткер ретінде келген еді жұма күні. Енді бізге қызығы сол. Ары қарай не болды? Жалпы танып жатырсыздар ма бір-бірлеріңізді? Қалай болып жатыр? Таныстық. Таныстық, кездестік. Жоқ. А былай? Маған бері сылайын деген екен. Кім берді? А былай? Бұл кімнен қалай келген сыйлық бізге түсініксіз болып қалды? Бұл негізі Асхаттың сыйлығы. Асхат алып шықсын деген ғой. А, түсінікті, рахмет, а былай? Жарайды, рахмет. Зияна ханым кішігірім сюрпризім болмай қалды, абылай визима кішкен дұрыс түсінбеген. Жарайды, отыра тұрсын енді қасымда. Үміткерім шыққанша, егер келсе. Иә, келсе егер деп қалдыңыз неге? Келмей қалуы да мүмкін бе? Келет деген үміттемін енді. Әртүрлі жағдай болуы мүмкін ғой өмірде. Кездесу болды бірақ? Болды, әрине. Ал жарайды, егер келсе, Жанат ханым ортаға шықсын. Келіңіз. Сәлем-сәлем, барлықтарыңызға. Сәлем, қуаныштымын. Негізі соңында айтайын деген енді болмай қалды ғой. Әр адамның басқан қадамы енді батылдық қой. Маған келді, каждый шаг должен награждаться дегендей. Батылдығыңа маған келген үшін кішкентай саған сыйлағым. Вау, тамаша. Рахмет, үлкен рахмет. Жарайды, енді тосын сый болмай қалды деп жатырсыз ғой Асқа. Жарайды, оның ертегеші жоқ, әйтеуір берілсе болды. Жанат, қош келдіңіз. Қош көрдік. Көргенімізге қуаныштымыз, кездесу болды дейді. Ал енді Жанат, өзіңіз майын тамызып тұрып айтып беріңізші. Мен де қуаныштымын, я өте күшті, сондай бір кездесу болды. Күшті болды ма? Ұнады ма сізге? Я, ұнады. Онда неге ұнағанын, қалай ұнағанын жарнамадан кейін айтып беріңізші бізге, е? Құрметті көрермен, бізде жарнамадан кейін Жанат пен Асхаттың таныстығы жалғаса ма жоқ па, бірге білеміз. Жарнамадан оралдық, Жаннат ортамызға келді, жайғасты, өзің қонжығын емденді, бірақ ортада Абылай бар, және Абылайдың қолында гүл шоқтары, Раушан гүлдері. Мына гүл Әселге келді. Әсел? Курьерден келді. Хаты жоқ па? Хаты бар. Жарайды, Әсел ханымға табыстайық, Абылай олай болса. Вау! Рахмет, Абылай. Орныңызға жайғасып, хатты бізге оқып берсеңіз, кімнен екен? Өте әдемі гүл шоқтар екен. Хаты шетінде көріп қойдым. А мен помогите найти. Таптым. Тапсаңыз болды. Я, ішінде? Здесь орша жазыл тұр. Оқыңыз. Принцесса, это от Нурлана деп жазыл тұр. Рахмет. Риза болып оқытырсыз ба, білетін сияқты. Оның кім екенін білмейсіз бе?
оның кім екенін білмейсіз бе? Жоқ, просто инстаграмда адамдар жазады. Возможно, үміткер болып келгісі келген адам шығар ол. Если чего, келсі. Рахмет, үлкен маған, өте приятно. Құрметті Нұрлан Мырза, келіңіз үміткер болып, біздің Әселмен танысыңыз. Әсел сізді күтет, ал ортада Асхат және Асхатын болмай қалған тосынсы, е? Е, Асхат, көңіл кеңіз түсіп кеткен жоқ па? Жоқ, бәрі тамаша. Ал, Жанат, енді өзіңіз айтып берем дедіңіз ғой барлығын. Иә, сол күні біз күшті кездесу болды. Ана бізде Алматы қаласында ана Арбат бар ғой, Панфилов көшесінде. Мен деген ана үйден шығып алып, машин орын жоқ қой ол жақта. Сол машинама орын таба алмай Асхатқа нервничтеп қайта-қайта звондаймын ғой. Асхат деген күтіп отыр, мен жарты сағаттай күтіп қалды шын айту керек. Одан кейін бардым, күшті сөйлесіп, күшті кездесу болды, маған ұнады. Қай жерге бардыңыздар? Тамақтанатын орталыққа бірге барып, сөйлесіп, күшті отырыс болды деп ойлаймын енді. Өзің қалай ойлайсың? Мен де солай ойлаймын. Негізі, рахмет. Ашылып, жақсы әңгіме айттық, біраз отырдық, бір 3-4 сағатта отырған шығармыз. 4 сағат? Иә, сол отырған жерімізде отырдық екеуміз. Содан кейін кішкене тағы кейін машинасына дейін шығарып салдым. Бәрі жақсы өтті, маған өте ұнады. Жанат ханым ашық. Мен сияқты мұлжың емесің, мұлжың емес екен деп. Сөрінді мен сияқты көп сөйлемейді екен, шын айту керек. Асхат, мен өзі негізі өмірде қатты көп сөйлейтін адамдардың бірімін. Аузым жабылмайды. Мойындаймын дейсің. Иә, мойындаймын оны. Бәрін айтып, сөйлесіп, былай қоймаймын ғой. Асхат арасында ха-ха деп қояды енді. Жоқ, өзі де негізі сөйлейді, бірақ мен Асхатқа қарағанда мен өзім көп сөйледім деп ойлаймын өзімді. Жанат, тойға келгенде қолыңызда бір конверттен былай да, былай да. Асхатты сұрайды, мынау не дейді жарнама кезімен дейдім, қазір білесің деймін ғой. Негізі бұл конверт шын жаңа сіз айтқандай тойға деп, қазір той жоқ қой. Сондықтан мен бұл конвертті әрең таптым үйден іздеп. И осы жерде бір қатысушыға сыйлығым бар, соны тұрып берсем деп ойлайын. Саған, ішінде не бар оның? Қазір өзі ашып көрсін, ұл болсынға алып келдім. Ұл болсынға? Неге қызық болып кетті ғой? Ашып көр. Сосын айтасың. Не бар ішінде? Салмағы жоқ сияқты Жанат ішінде. Ашып көрсін қазір. Ашып жатыр. Диана ханым, күтетін жағдай. Жанат, мен сені басқа-басқа, мен сені ондай нәрсе күткен жоқпын. Алдында Дарина Силаведова осы жерде кім? Арыстанға 500 теңгесі бар. Рахмет көп-көп. Жоқ, тағы да 100 теңгесі бар ғой ішінде. Қазір 500 теңге еш нәрсеге жетпейді, даже таксиге де жетпейді. Жоқ, Диана ханым, ол жерде 500 теңге емес, 100 теңге кішкене дұрыс емес айттым. Ішінде тағы да 100 теңгесі бар. 600 теңге бар оның ішінде, Диана ханым. 600 теңге мен неге алып келдім? Сен әрдайым 600 мың теңге, 600 мың теңге деп айтып отырсың ғой. Сондықтан күніне хотя бы 600 теңге табатын жігіт үміткер келсінші саған. Кім Жанат? Жанат 600 теңге мен 600 мың теңге табатын жігіт олай айырбастама. Сен мысалы қазір тумағансың сен, ә? Балаң жоқ, менің екі балам бар. Сондықтан да маған сондай ақша табатын жігіттер керек. Ондай жігіттерді мен 600 мың теңге деп қадалып қалған жоқпын. Соған пысық, жаңадай талпына білетін, алға қойған мақсаты бар. Сондай жігіттер табалады. Ал мына жерде қазір отыратын жігіттер бар. Ой, 600 мың теңге емес, 200 теңге, күніне 1500 теңге табатын жігіттер бар да мысалы. Солар мысалы 600 мың теңге алға қойған мақсаттары жоқ. Олардың семья құруға әлі нелер жоқ. Не дейді, не даты? Ойы жоқ, жағдай жоқ, ал мен балашағам бар, саған может керек емес шығар ондай ақша. Менің балашағамды асырайтын, және өзімді асырайтын, және күйім өз-өзін асырайтын, төрт адамды асырайтын жігіт керек. Сондықтан да саған көп рахмет, осындай ақшамен сыйлағаныңа. Үйтіп мені 600 теңгемен сыйламай. Осын өзіңіздің орныңызға жайғасыңыз, қазір өзіңіз жарнамада алып кетесіз. Қоя салыңыз, қазір алады. Диана ханым, мен бұл жерде айта кетейінші, мәселе негізі жаңа айтып жатсың ғой, бала шағам бар деп. Менің де бала шағам болмаса да, менің де потребностьтарым бар. Но мәселе ақшада емес бұл өмірде. Бала шағаны 100 мың теңгемен асырап отқан адамдар бар, 4 баласымен. Сондықтан мәселе бұл жерде ешқандай ақшада емес. Мұса?
Жанат ханым, Жанат қалайсың? Мына жерде өте үлкен құрметсіздік көріп отырмын біріншіден. Бұл не мазақ бұл сонда? Ішіне 600 теңге алып келгендегі не ойың сенің? Мен мазақтап отырған жоқпын. Бұл кеше өткен недегі жабылып кетті ғой бұл тема ол. Сен кеп қайтып қытығына тиіп отырсың да бұл қыздың келіп. Келдің ба үміткер болып, үміткер болып, барлық сыйлап отырма, кеп үміткер болып, жөнімен кел, жөнімен кел. Көрдім мен барлықтарын маған қарсы шықтыңдар, мен оның барлығына. Енді сен мен сөзімді тыңдасай, да қатса, сен сыйламай отырсың қазір, мен пікірімді айтып отырым қазір. Сен өзің сыйғасы сыраға фисташке дей ма, не дейді жаңағы? Өзің қандайсың, басқалар сондай болады ғой өзің. Бірінші өзіңді түзе, сосын саған деген отношение түзеледі. Мен өзімді сондықтан сен бұрын жақсы араластың ғой бұл кісімен. Просто халық не деп ойлайды қазір, ішіне 600 теңге беріп отырсың. Бұл не мазақ, бұл түсінбедің. Қарашы, Мұса, бұл жерде мәселе мен 600 теңгені мазақ қылып берген жоқпын. Мен кішкене ұл болсынға айтқым келеді. Кішкене болсадам төменге түс, 600 мың теңгеде қадалма деп. Сол үшін мен 600 теңгені бердім. Басқаша алай, жеткізуге болады ғой. Сен мына жерде сен өзің түс, сен 200-ді болып кеткенсің қазір. Екі түрлі адам екі түрлі Жанат көріп тұрмын. Алдында қандай Жанат едің, қазір басқаша Жанатсың. Мен білетін Жанат мұндай емес еді. Маған айтып отырмын, екі баламды және өзімді төрт адамды асырайтынымдай дәрежедегі күйеу керек. Маған бұлай 600 теңгені алып кеп, маған кино ойнамай-ақ қой Жанат бұл жерде. Сен қазір камераға ойнап атсың, не қайып жетпей атыр саған? Мен ешқандай ұл болсын, во-первых, кино ойнап атқан жоқпын. Кино ойнайтындай мен не істедім, Диана ханым, мен түсінбеймін. Мен бердім, айттым, сен ақша дейсің. Мәселе бұл жерде өмірде ақша мен еш бар нәрсе ақша қадалмайды ғой. Бір ақшаң бар, ойлаш сені. Менің қазір, например, бар нәрсем бар. Бірақ менде махаббат жоқ, ойлаш. Махаббат жоқ. Мәселе ақшада емес. Жанат, ақша мен махаббатты еш уақытта салыстырма еш уақытта. Біресе ақша бар, мысалда сен қазір машинаң бар, басқаң бар шығар, может. Бірақ енді мына жерде сен балаң жоқ болған кейін мен түсінбейсің. Ертең балалы болғаннан кейін ұл болсын, сенікі дұрыс екен. Қазір бір памперске ақша таппай жатырмын, сенікі сол жерде дұрыс екен деп отыратын боласың сол кезде. Бірінші сен былай мазақ қылғанша өзіңе бір жігіт тауып ал, тұрақты естің ба? Тұрақты жігітті сен уайымдама, мен табамын. Одан кейін сен бар ғой, бала деп менің бар ғой, ең больное тема. Бала сенің больное тема болсаң, менің де больное жеріме тиюші болма. Олай арзан 600 теңгеңді бүйтіп маған келіп, мен 600 теңге алып келдім деп ондай нәрсе ойнама. Спектакль емес, оны спектакль неге барып ойнайсың, жарайды ма? Если ұл болсын, мен егер біреуге ғашық болып, ақшасы жоқ болып, даже памперс таба алмай жатсам, ничего страшного. Памперсіз ақ кезінде жаңа мамаларымыз өмір сүрді. Памперсіз ақ мен могу. Памперс зачем сатып алып сонда? Онда сол кезде туа аласың, туғаннан кейін маған келіп айтасың, Жанат қазір мына жерде олай маған 200-ді болып, 200-ді Жанат көрмей ақ. Нұрсұлтан. Жанат ханым, кеше маған атылды дейсіз, кеше тура қалай келдіңіз, бүгінде дәл солай келіп тұрсыз. Біріншіден де кеше де сіз өзіңіз бастадыңыз, біз пікірге, біз ешкім бастағысы келмеген еді, мен де бастағым. Халықтың жанаты деген сайын сіз кетіп қалдыңыз ба, мойымы 600 теңгеге лучше бір ручка алып ана жігітіңізге бергенде оның көңілін сәл болса да сізге қарататын еді. Че мына жақта ұл болсын қарасаңыз, жылаттыңыз, бекерге жылаттыңыз, 600 теңгеге дешевый нәрсе істедіңіз. Серік, не болды бәрі жабылып, әзіл түсінбейсіңдер ма? Ол сені наоборот саған айтып жатыр ғой. Просто 600 емес, мәселе ақшада емес, дұрыс жаңа айтып жатсың. Мәселе ақшада емес, махаббатта мәселе. Сонда қарандаш қыздар, сонда ақшасыз жоқ жігіттерді кім соған қарайды, айтыңдаршы. Сонда барлығымыз, во-первых, 600 мың теңгесі бар жігіттің 2-3 қыздары болады қасында, бір емес. Жоқ, Жанат, қазір қай жігітте ақша жоқ, қай жігіт ақша таба алмайды, айтшы. Біздің қазақ жігіттерінің бәрі 600 емес, айына миллион теңге таба алатындай қабілеті бар. Сен олай түсірме қазақ жігіттерін. Мен түсіріп жатқан жоқпын. Сен өзің сол 100 мың теңге, 60 мың теңге алатын айлық алатын жігітке тұрмыс шығып сол кезде айтасың маған. Мен өзім сол 100 мыңға адам шығамын, ничего страшного, бірге көтерілеміз. Кезінде шыққанда сен бірге көтерілгенде жасқан емес сондай адам бола берсін. Қазір сен 30-дан асып бола берсін, ал 40-қа дейін сен бірге көтеріліп 40-қа дейін ары қарай қалып бала шаға туасыңдар. Басыңыздаршы Жанат ханым, сіз де басыла қойыңыз. Айгүл ханым, айтарыңызды осы жерде айтпасаңыз. Сабыр сақтайық, прям кәдімгі базар болып кетті ғой мына жер. Енді мен Жанатты қолдағым келеді. Өйткені енді қазір айтып жатыр ғой, бала тапқан жоқ деп. Ол Алланың қолында, біреуге ерте береді, біреуге кеш береді. Жас қой 30-да. Жоқ енді. Жоқ, ол мен басқа әңгімені айтып отырмын. Жоқ, Айгүл ханым тоқтаңызшы. Жанат, сенің мақсатың кімге келіп тұрсың? Кімге келіп тұрсың? Сен мында келіп 600 теңгеге келіп
пікір таласаңдың ба? Кейген жігітіңе кішкене сыйласың ғой. Мында вообще ана аңғаратқан жоқ. Бір сұрақты көрген жоқ па ана жігітке дегенше? Бір сұрақты. Рұқсат па, я? Диана ханым, рұқсат па? Ерасыл. Үйткені, естеріңізде болса, ол болсын, мен саған алдында ғана айтқам. Ниетің түзе. Бірінші сен бұл жерге ақша іздеп келген жоқсың, болашақ жарыңды кесің. Қалай екен көрсетке Жанаттікі мысалы, спенсіп жаман, я? Осылай ақша алып кеп берген. Сол үшін мен саған айтатынды, пікіріңді, ойыңды өзгерт. Ерасыл, мына жерде сен айтып отқаның ойбай дұрыс, мен болды, мен күшті айттым деп отырсың ба? Ер азаматқа сай қылық жасап отырсың ба? Мына жерде сен 600 теңге тапшы бір күнде. Мен саған соны 600 теңге мен саған берейін. 600 мың теңге талон деп отқан жоқпын. Аллаға шүкір, айту қол жайып ақшынан сұрап отқан жоқ, салқыннан байып отқан. Нан сұрап жатсын деп. Сен де бойдақсың. Мына жерде мысалы бойдақтар түсінбейді. Менің екі балам бар. Сондықтан да маған 600 мың теңге табатын еркек керек. Кестенің рахмет. Сізді тыңдадық, естідік. Жанат, сізге де рахмет. Жо, Жанна бататын нәрсе айту ол дұрыс емес деп ойлаймын. Рахмет, Айгүл ханым. Жанат, білмеймін шынымен де Асхат мен Жанат ханымның арасындағы әңгімені де естіп үлгермедік, әйтеуір бір жерге тамақтануға барғандарын естідік. Ол болсын екеуі бірінші бағдарламада сөйтті жұма күні, бүгін де даудамай жалғасып жатыр. 600 мың, 600 теңге не болып жатыр? Бүгін тағы кездессеңіздер, ертең мүмкіндік болса эфирде өздеріңіздің кездесулеріңіз жайлы әңгіме қозғайсыздар деп сенгіміз келеді. Ақша жайлы емес, ол болсын сізді сабырға шақырамыз. Құрметті көрермен, ертең дәл осы уақытта, дәл осы арнада Еуразия бірінші арнасының тікелей эфирінде сіздермен қайта қауышамыз. Үнемі назарларыңыз тек қана бізде болсын.